Рахмет, Айнур. Кеш жарық, қадірмен телекөрермен. Тікелей эфирде жаңа уақыт. Сіздермен Райхан Сайрамбек және сурд аудармашы Бағдаулет Қожбанов. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары ұлттық спорт шараларымен шектелмеу керек. Мемлекет басшысы ұлттық спорт қауымдастығының президенті Исламбек Салжановқа осыны тапсырды. Алдағы жылы өтетін байрақты бәсекеде қолөнер, туризм, қызмет көрсету саласы сияқты шағын орта бизнес өкілдері үшін де кәсіптерін ілгерілетуге жағдай жасалу маңызды. Бүгінде көкпар, жамба ату, аударыспақ, теңге ілу, бәйге, құсбегілік, дәстүрлі садақ ату, тоғызқұмалақ және асық ату секілді ұлттық спорт түрлерінің федерациялары қауымдастығы аясында біріктірілген. Алматыда Евразиялық үкіметаралық кеңестің отырысы басталды. Кездесуде ықшам құрам өтті. Жиынға қатысушыларды премьер-министр Әлихан Смайылов қарсы алды. Күн тәртібінде Евразиялық экономикалық одақ дамуының негізгі аспектілері және ынтымақтастық перспективалар бар. Естеріңізге сала кетейін, биыл Ресей ұйымға төрағалық етеді. Михаил Мишустин интеграциялық бастамаларды нығайтуға деген сабақтастығын қамтамасыз ететін атап өтті. Үкімет басшыларының кездесулері ертең де өтеді. Саммит қорытындысы бойынша тараптар бірқатар құжаттарға қол қояды. Қазақстан цифрлық жасай ала ма? Әлемдік IT саласында біз нешінші орында екенбіз осы. Оңтүстік мегаполисте Digital Алматы 2023 халықаралық форумы басталды. Саланың кіл мықтылары жиналып тәжірибе алмасты. Жаңа стартаптарды қарады. Қазіргі трендтерге тоқталды. Жаңа дәуірдегі цифрлық байланыс бір сөзбен атауы. Көп мәселе айтылды. Алматы енді смарт қалаға айналады, бірақ оған Сингапурдың қатысығанша. Шетелдік компанияларда мықты маман болып отырғандар біздің жерлестеріміз Қазақстанның цифрлануына қатысты не дейді? Ануар Карбозов Алматыдан. 30 мемлекет, 15 мың адам. Digital Алматы 2023 халықаралық форумына қатысатын елдер мен адамдар саны бұл. Осы күнде оңтүстік Астана IT саланың меккесіне айналғандай. Диджитал дәуірдің дәурені жүрмесе жөн болмайтын Бағдат Мусин де жақсы білет. Әлемде цифрлық сала көзді ашып жұмғанша өзгеру үстінде. Бүгінгі форум заман талабына сай қарқынды дамып, келе жатқан IT сала өкілдерінің басын қосып, олардың сағат тілдерін теңестіретін игі дәстүрге айналды. Алматы әкімі Ерболат Досаевта тақырыптан тыс адам емес, сондықтан да Алматыны Smart City жасаймын дейді. Керек десеңіз, Сингапур, Шанхай тәжірибелерде қолданылады. И все это не цифровизация ради цифровизации, а прежде всего создание комфортной городской среды и обеспечение безопасности наших граждан и гостей нашего города. IT-сегменттің селебритилары жиналған жиын екі күнге жалғасады. Білім, ғылым, инновация, медиа, стартап, технология, ақпарат турасында ашық айтып, 20-дан астам панельдік сессиялар өткізеді. Мәлімдемелер жасайды, түрлі келісімдерге қол қояды. Бірақ ең қызығы бұл көрме. Digital Алматы 2023 бұл стартаптар аллеясы Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер өздерінің ең үздік цифрлық жобаларын дәл осы көрмеге қойған. Бұл жерде ауыл шаруашылығы, білім саласы, медицина, робототехникаға дейін бар. Енді өздеріңіз ойлаңызшы, қазір, яғни біздің заманымыз бұл 4-ші өндірістік революция дәуірі. Жобалар мен стартаптар әр алуан. Мысалы, иттің образындағы мына жасанды интеллект. Жүрет, жүгірет, секрет белгілі командаларды орындайды. Қызық терісіз. Ал мынау робот өрт сөндірушілердің жұмысын жеңілдететін машина. Төтеншеліктер үшін таптырмас құрал. Яғни жалынды өшіруге қажет техника. Бір-бірінен асып түсуде қарасаңыз. Бірақ мына екі оқушы осында киіп келген жасыл шапандармен және ойлап тапқан роботтармен елді ерекше тәнті етті. Он предназначен для помощи в обучении учеников домбре. Иван мен Вениамин жобаларына домбырашы робот атауын берген. Аспаптың жұмысын автоматтандырып қойған бұл екеуі. 6-шы сыныпта оқиды. Ұстазды алмастыра алатын техника жасап шығарған. Бұған не дейсіз? Жігіттердің өздерінен сұрадық, министр мақтап кетті дейді. Да, уже приходил министр аэрокосмических технологий, сказал, что мы очень хорошо справились и предложил доделать домбру. Ал бұл Назерке Сейдан Нью-Йоркта IT салада инженер болып жұмыс істейді. Қазақстандағы IT-ді бағалауын және стартап ашамын деушілерге кеңесін сұрадық.
жалпы айти саласында топтық жүздікке кіретін шар жүздік елге, бірақ елудікке кірмейтін шар. Не істеуіміз керек ол үшін? Ол үшін, мен ойымша, жалпы бізде сапасына да өте көп көңіл бөлу керек, біріншіден. Жынаға бізде көптеген байқайтын осы стартаптар бар, бірақ олардың ұзақтығы көпке бармай. Кремний алқабын бағындырып, Apple-дың қызметкер атанған Темірлан Сейдахметте жақсы кеңес берді. IT-дің ең басты тілін, мен ойымша, ағылшын тілі болып тұр. Көптеген ағылшын тілінде мағлұматтар көп, сайттар көп. Қазақтарға біз сол ағылшын тілін көбірек үйреніп, сол түрлі басқа елдерге жасап жатқан тәжірибелерден үйренуге болады деп ойлаймын. Елімізде 150 мың адам 10 мың IT компанияда жұмыс істейді. Ал ондағы бір жұмысшы кемі 3 адамның жұмысын атқарады, деді Бағдат Мусин бүгінгі форумда. Сондықтан IT саласы брендте, трендте болуы тиіс. Әнуар Карбозов, Ерік Керімқұлов, Сырым Кауменов, Жібек жолы, Алматы. Қырғыз Республикасы Евразиялық экономикалық одағы ережесіне сәйкес кедендік шекарадағы барлық өткізу пункттерін материалдық техникалық жарақтандыруды үлгермеген. Көрші мемлекет бұл жұмыстарды 24 ай ішінде қамтамасыз ету керек болған, алайда бұл 48 айға кейін тағы 72 айға созылған. Бірақ міндеттеме орындалмаған, сол себепті бүгін сенат депутаттары Евразиялық экономикалық одақ кедендік шекарасы арқылы өткізу пункттері қызметіне қатысты құжат мақұлдады. В целом модернизации подлежит 14. Бұл ретте 14 өткізу пункті жаңғыртылуға тиіс болды. Оның ішінде 2 автомобиль өткізу пункті бойынша жұмыс аяқталмады. Бұл Қытай Халық Республикасы мен шекарадағы Торугард және Тәжікстан мен шекарадағы Қарамық пункттері. Енді Қырғыз Республикасының Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік шекарасында өткізу пункттерін жайластыруды қамтамасыз ету жөніндегі міндеттемелерін орындау мерзімі 96 айға ұзартылды. Қазақстанның Ресейдегі сауда өкілдігі артық құрылымдарды оңтайландыру аясында жабылды. Ол туралы қаржы министрі Ерұлан Жамабаев айтты. Оның сөзінше, қазақстандық бизнес үшін ресейлік ведомстволарда кәсіпкердің барлық мәселелерін шеше алатын институционалдық мүмкіндіктер бар. Бұл ретте босатылған адамдар Қазақстанның басқа елдерде дипломатиялық байланысын нығайтуға жұмылдырылатын болады. Скорее всего, идет оптимизация излишних структур. Артық құрылымдарды оңтайландыру жүріп жатыр. Біздің Ресей Федерациясымен қарым-қатынасымыз өте тығыз. Еуразиялық экономикалық комиссия және бар. Онда Қазақстанның өкілдігі жеткілікті. Сондай-ақ біздің елшілігіміз көмек көрсете алады. Ол жерде де барлық бағыт бойынша өте сауатты адамдар жұмыс істейді. Байтақ және республика саяси ұйымдары енді жергілікті мәслихаттарда өз партиялық тізімін ұсыналады. Бүгін орталық сайлау комиссиясының арнайы қаулысы шығып, жаңадан құрылған екі партия осындай құзыретке ие болды. Бұл жасылдар мен республикалықтар еліміздің барлық аймағында партиялық тізіммен өтетін мәслихат депутаттарының сайлауына ресми жолдама алды деген сөз. Айта кетейік, дүбірлі доданы 300-ден аса шетелдік байқаушы қадағалайтын болады. Соның 25-і аккредиттеуден өтіп үлгерді. Оның ішінде Палестина мемлекетінен бір кандидатура ұсынылған болатын. Бұл осы елдің құрметті елші мырза. Тәуелсіз мемлекеттер достастығына қатысушы мемлекеттердің парламент аралық ассамблеясынан 11 байқаушы. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық жөніндегі ұйымының демократиялық институттар және адам құқықтары жөніндегі бюросы миссиясынан 13 байқаушы. Айтпақшы, бүгін халықаралық сайлау күні, яғни осы бір саяси науқанды ұйымдастырушылардың кәсіби мерекесі. Осыған орай орталық сайлау комиссиясының жандағы сарапшылар кеңесінен кеңейтілген отырыс өтті. Оған жас сайлаушылар клубымен елдің саяси өміріне бейжай қаралмайтын басқа да қоғамдық ұйым өкілдері қатысты. Мәжіліс және мәслихат сайлаулары партиялар арасында бәсекелестікті күшейтеді. Әділетті Қазақстанның орнауына септігін тигізеді. Мемлекеттің дамуына үлес қосамын дейтін белсенді азаматтардың депутат атануына мүмкіндік береді. Саясаттанушы Айдос Сарым арнамыздың тілшісіне берген сұхбатында осындай ойын білдірді. Саяси додаға қатысты тағы қандай мәселелер туралы айтты? Сұхбатқа назар аударайық.
Алдағы мәжіліс және мәслихат сайлауы елдің саяси өміріндегі ерекше шара, әсіресе соңғы кездері сайлау туралы заңға енгізілген өзгерістерді ескерсек, бұл сайлау өзге сайлаулардан өзгешерек болмақ. Бұл қандай ерекшелік және өзгешелік, ол туралы біз саясаттанушы мәжілістің экс-депутаты Айдос Сарыммен сұхбаттасатын боламыз. Айдос мырза, уақытыңызды бөлгеніңізге көп алғыс айтамыз. Мына тойдың болғанынан болады сызық демекші, қазір мына қоғамда осы алда тұрған сайлау қызу талқыға түсіп жатыр. Бұл халықтың мына билікке, парламентке деген бір көз қарасының, сенімінің өзгергенін көрсетеді ме? Біріншіден енді ойын ережесі күрт өзгеріп жатыр. Өткен жылғы референдумнан кейін заңнамаға қабылданған өзгерістер сайлау туралы заңға, партиялар туралы заңға саяси додаға деген қызығушылықты арттырып жатыр еселеп. Өйткені осыған дейін енді белгілі бір дәрежеде осыдан не өзгереді, қазір енді тәуелсіз деген депутаттар, кандидаттар сайлауға түсе алмайды, белгілі бір партияның ішіне кіру керек, біз өзіміздің жеке дара позициямыз бар еді деген сияқты азаматтарға бәріне жол ашылып жатыр. Және байқасаңыздар, ең басты мәселе бұл жерде мәжілістегі сайлау аралас жүйемен өтетін болады. 70% партиялық тізіммен, 30% жекелеген округтардан түсетін бір мандатты депутаттар. Бұның өзі де, мысалы үшін осыған дейін, мысалы үшін партия құралмай жүрген немесе мүмкіндігі жоқ, бірақ мысалы үшін айтары бар азаматтарға елеулі мүмкіндік. Дәл осындай жүйе 50-50 мен 20 мәслихатқа қатысты болайын деп отыр. Яғни 17 облыс пен 3 мегаполистің мәслихаты аралас жүйемен өтеді. Және де қалған мәслихаттардың барлығы тек қана жекелеген тұлғалар түсетін, ол мейлі партия ұсынсын, немесе жеке адамның өзі ысылып, алдыға шығып, депутат болғым келеді дейтін мүмкіндігі өзінің әлеуетін тексеруге, мүмкіндігін тексеруге мүмкіндік алады. Және де қалай десек те, бұның ең үлкен артықшылығы, бұл үлкен бір әлеуметтанулық бір зерттеу сияқты болып көрінеді маған. Егер осыған дейін біраз адамдар енді нарықта жүр ғой, бізді керемет халық қолдайды, біздің мүмкіндігіміз көп, бізге тек мүмкіндік беріңіз, бүкіл жағы бәрінен озып алдыға шығамыз дейтін сияқты әңгімелер болатын. Бірақ оның артында тұрған нақты дерек жауап жоқ. Бұл мысалы үшін әлеуметтік желімен өлшенетін танымалдылық, ол асқан танымалдылық немесе саяси капитал деп айтудың өзі қиын. Ол тек қана бір алғышартының бірі ғана шығар. Сондықтан демек енді осы жолда мысалы үшін байқап отырсақ, енді тәуелсіз кандидат немесе осы кезге дейін билікке оппозицияда жүрген азаматтардың көбісі тек мәжіліске ғана ұсынып жатыр. Мен айтар едім, бұл да бір меніңше аса дұрыс қадам емес. Бір округтан бірнеше адамның түсіп жатқаны, басқасы деген әңгімелер, есесіне Алматы, Астананың мәслихаттары бар, басқалары бар, облыстар бар. Неге сол жақта бақ сынамасқа дегенде сұрақтар туындап жатыр, бірақ енді көреміз ғой. Бірақ ең бастысы сайлау қызу талқыланып жатыр. Сосын байқаймыз, қоғам белсенділері бар, әлеуметтік желілерде әсіресе өздерінің кандидаттарын ұсынып жатқандар бар, өз-өздерін жаңағы ұсынып жатқандар бар. Бұған қалай баға беруге болады? Жоқ, ол да енді осы белсенділіктің бір көрінісі ғой. Яғни кейбір азаматтар мысалы үшін өздері қалайтын, өздеріне ұнайтын, өздерінің ойын айтып жүрген азаматтарды ұсынып жатыр белсенді түрде. Менің ойымша парламентте мынадай адамдар болу керек, біздің мәслихатқа мынадай сияқты азаматтар келу керек деген ойлардың айтылуы да додаға деген қызығушылықтың бір көрінісі. Сол көп партиялық қаншалықты пайдалы? Саны бар, сапасы жоқ болып? Жоқ, енді саны бар, сапасы жоқ. Енді көріп отырмыз ғой, әлемде көбіне көп 2-3-4 партиялы жүйелер бар. Біздер қазір жолдың басында тұрмыз. Олар ауылға дейін жететін. Жаңағыдай интернет гиганттар, басқалар техно гиганттар сияқты қоғамдағы ең белсенді азаматтарды қасына тартып, мүше қылатындай күші, әлеуеті болса, олардың жаңағы айтқан сөздері мен істерінің арасындағы алшақтық азаятын болса, ол қарапайым халықтың жағдайын жақсартады. Бұл енді айдан анық нәрсе. Ал енді қанша партия қалады? Ол бәлкім 3 партия бола ма, 4 партия бола ма, 5 партия бола ма, оны қоғам өзі шешеді. Иә, рас, партиялар белсенді жұмыс істеп жатыр қазір. Өзіңіз айтып өттіңіз ғой, бірінен соң бірі тіркеліп жанталасып жатыр. Бұған дейін мұндай белсенділік неге болған жоқ? Енді біріншіден сол кездегі саяси жүйенің кемшілігі, саяси монополизмнің орнауы, ол енді бүкіл экономикамызға, саясатымызға теріс ықпалын тигізген, енді бәрімізді көзіміз жеттік қой. Осы бір жылдың ішінде Қазақстан елеулі дәрежеде өзгерді деп айтуға болады саяси жүйесі. Мына алдағы келе жатқан парламент және мәслихат сайлауы, ол осы елде жасалған бір жылдың ішіндегі үлкен реформалардың бір шешуші кезеңі.
Енді президент осыдан 19-шы наурыз күні саяси бағдарламасын жариялады. Жазда референдум өтті. Одан кейін парламенттің сессиясының ашылуында ашық анық айтқан болатын. Біздер осыдан жарты жыл бұрын. Біздер алдағы уақыттың ішінде Қазақстандағы сайланбалы қызметтердің барлығын жаңартып шығамыз. Мінекі парламент өзгергеннен кейін автомат түрде үкімет өзгеретін болады. Жылдың екінші жартысынан бастап Қазақстандағы 20 әкімнен басқасын, яғни 17 облыс пен 3 мегаполистің әкімінен басқасын, олар ерекше тәртіппен сайланады қазір. Қалғанның барлығы осы саяси додаға араласатын, халық сайлайтын қызметке айналады. Осының өзі халық пен биліктің арасын жақындастыру, халықтың сөзінің билікке тезірек жетуін, өтуін қамтамасыз ететін, жалпы біздің билікке деген сенімнің артуын, сайлаудың легитимдігін қамтамасыз ететін дүниелер болуы тиіс. Өйткені себебі бізді алда үлкен сынақтар, үлкен шешуші маңызды реформалар күтіп отыр. Осы сайлау айналып келген кезде аймақтағы сараптаманың сапасын көтеруі керек. Шын мәнінде ауданда, қалада, облыста осы мәселені белсенді айтып жүрген, осы монополистермен күресе алатын, аудандағы, қаладағы жемқорлықпен күресе алатын азаматтардың келуі, олардың мәслихаттарға келуі де, мысалы үшін, бізге үлкен серпін береді. Өйткені мәслихаттар тіріледі, олар бұрынғыдай жағы әкім не дейді, ләббайлап отырмайды. Кем дегенде өзінің артында тұрған электоратын, жағы электоратының көңілінен шығу үшін сөз айтуы тиіс. Бір мандатты округтардан түсіп отқан депутаттарды қайта шақырып алу, яғни императивті мандат деген ұғым инноватор. Егер халық, мысалы үшін, мәжіліске келген депутатты алайық, бір жыл өтті, ол мысалы үшін округына бара бермесе, жұртпен қатынаспаса, кездесулер өткізбесе, өзінің бэк-офисін ашып қоймаса аймақта, жұрт кәдімгідей өзі жиналып, наразылығын танытып, мына депутат өткенде уәдені жаудырып кетіп еді. Біреуінде атқарған жоқ. Бір жыл өтті қарап отырмыз, біздің сөзімізді айтпайды, біздің қажеттілігімізді айтпайды, бізге бюджеттен қосымша мүмкіндік тауып бермейді деген әңгіме, ол оның кері шақырылуына, кері қайтарылуына, яғни аймақтық дәрежедегі импичмент жасауға мүмкіндік береді. Сөзіңіз аузыңызда, бірақ бір мандатты жаңа округтен сайланатын олар партиядан ұсынылмай ма? Жоқ. Ол жеке адам, республикалық ұйым немесе аймақтық ұйым өздері біледі қандай партия. Бірақ олар партияға кіре ме, кірмей ме, партияның атынан түсе ме, түспей ме. Мысалы үшін, әртүрлі жағдайды көріп отырмыз, әлемде де басқада да. Мысалы үшін, егер қазіргі жағдай, партияның қазіргі рейтингі төмен болатын болса, оның кандидаты, мен тәуелсіз кандидатпын деп түсуге қақысы бар. Бірақ артынан, мысалы үшін, мәслихатқа немесе мәжіліске келгеннен кейін фракция құрып, партиямен бірігуіне басқасын жасауға мүмкіндік алады. Бұл мүлдем жаңа саяси көз бояушылық жоқ бұл жерде. Көз бояушылық болмауы тиіс. Себебі айтып отырмын ғой, біріншіден жауапкершілік механизмдерінің саны артып жатыр. Иә, сенің конкуренттеріңді сені қадағалайды, сенің жұртшылығыңды да қадағалауы тиіс. Өзіңіз енді мәжіліс депутаты болдыңыз. Жалпы бізде сол сіз атап өткен мәселелерді еститін үкімет қалыптасты ма? Меніңше қалыптасты. Халық үніне құлақ асатын үкімет принципі қазір жұмыс істеп жатыр. Биліктің мониторингі, әлеуметтік желіні болсын, халықтың арыздарын болсын, шағымдарын болсын. Қазір мынаке онлайн петиция дейтін институт қосылайын деп жатыр. Қазір парламентте енді жаңа парламент қабылдайтын шығар. Сол сияқты механизмдер қазір жалпы қоғамда не болып жатыр? Қарапайым ғана мысал айтайын. Президент кез келген аймаққа барған кезде халықтың алдына шығып сөз сөйлейді. Сонда мен өз құлағыммен естіген немесе жаңа көзіммен көрген нәрсе біраз адамдар таңдайын қағады. Бізде осы бірнеше жыл бойы айтып жүрген мәселенің барлығын жиынтығы ғой осы. Шын мәнінде біздің аймақтың мәселелерінің нақты көрінісі осы президенттің сөзінен шықты ғой деген, тіпті президенттің оппоненттерінің өзіне дейін мойындайтын нәрсе бар. Яғни естуші мемлекет деген принцип іске асып жатыр. Айдос мырза, алтын уақытыңызды бөліп бізбен сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге саламыз, біз бүгін саясаттанушы Айдос Сарыммен сұхбат құрдық.
Қызылорда облысында экспортқа шығатын тауарлар саны артты. Мәселен, бұрындары шетел нарығына тек күріш пен мұнай ғана жөнелтілген. Аймақта соңғы 3 жылда экспортталатын өнім түрлері 80%-ға көбейіп, 50 мемлекетпен сауда экономикалық байланыс бекіді. Әсіресе сырдан сыртқа бал өнімдерімен шыны табақшылары көптеп шығарылуда. Тақырыпты әріптесім Елжас Әбділда сабақтайды. Биыл Сырдарияның арнасы толып, төменгі сағадағы арал атырабына су барды. Бұл айдынды өлкеде ата кәсіптің жандануына айтарлықтай сеп. Бүгінде теңізден нәсіптерген балықшы қауым ішкі нарықпен қатар сырттың да сұранысын өтеп отыр. Мәселен, биылдың өзінде 3266 тонна балық өнімдері алыс жақын 11 мемлекетке экспортталыпты. Аралдан ауланған су маржандарына әсіресе Ресей, Польша, Литва елдерінен сұраныс өскен. Айдынды өлке жұртшылығы балықпен қатар оны аулайтын құрал саймандар өндірісінде жолға қойды. Бүгінде Балқаш, Қапшағай мен Каспий теңізінің балықшылары аралда құрастырылған қайықтарды кәдеге жаратып жүр. Шыны пластикадан жасалған жеңіл көлік су бетінде еркін көсіледі. Әрі анау-мынау дауыл мен толқынға дес бермейді. Осыдан 10 жыл бұрын ашылған қайық құрастыру цехында әуелгіде көп іс қол күшімен атқарылатын. Ал қазір жұмыстың дені автоматты қондырғылардың күшімен жасалады. Сондықтан ішкі нарықпен қатар су көлігін сыртқа да шығару жоспарланып отыр. Негізі Қазақстанда сол жасалған деген брендті қалыптастыру керек бізге, сосын бағаны қолжетімді қылу керек. Мысалы Ресейде бұл қайықтар мысалы бізден қымбат, оның тасымалдауы бар, соның бәрі қымбатқа шығады. Сол үшін олар бізге заказ береді. Қазіргі кезде прогресс деген қайық осы жақсы өтіп жатқан. Теңізде жүрген, тәжірибеден өткен, балықшыларға өзіне ыңғайлы сол қайықты біз жолға қойдық. Бұл қайық қазір 700 мың теңгеден Қазақстан бойынша. Сыр өңірінен шет мемлекеттерге жеңіл өнеркәсіп тауарлармен қоса мұнай, уран, күріш өнімдері, ас тұз мен цемент экспортталады. Сауда саттық өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 1,5 есеге ұлғайды. Бұл ретте былтыр жыл соңында ашылған шыны зауытының үлесі басым. Қазір зауытта күніне 500 тонна шыны шығарылуда. Тауардың көбі ішкі нарық сұранысын өтеп отыр. Сондай-ақ Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан мен Түркменстан елдеріне экспортталады. Шикізат қоры жеткілікті. Алдағы уақытта өндіріс көлемін ұлғайту көзделіп отыр. Сондай-ақ қыста суық өткізбейтін, ал жазды күні аптап ыстыққа төзімді қалың шыны табақшасын шығару жоспарымызда бар. Биылдың өзінде зауыттан 11 мың тоннадан астам өнім шығарылды. Жыл соңына дейін тағы 129 мың тонна шыны шығару межеленіп отыр. Оның 30% сыртқы нарыққа жөнелтіледі. Бұған қоса кешен айналасында құны 100 миллиард теңге болатын 8 ілеспе зауыт құру жобасы пысықталып жатыр. Қазір бізде 3 инвестор табылып отыр. Жаңағы одан кейін бүгінгі қазіргі 4-ші инвестормен жұмыс жасап жатырмыз. Қалғандар бойынша енді инвесторлар іздеп жатырмыз. Енді бұл жерде инвесторларымыз келгенде шыны шығару, ыдыстар, банкілер шығару, одан кейін айна шығару бар, көліктің лобовойы бар, шығаратын керамикалық капель шығаратын да сондай жағдайлар бар. Жоспарлы жобалар өз дәргейінде жүзеге асырылса, өзге елдермен алыс беріс, барыс келіс үлесі еселе болғаймақ. Бұл тек Сыр өңірінің ғана емес, тұтас ел экономикасына серпін берері сөзсіз. Елжас Әбділда, Жасұлан Бақытбек, Жібек жолы, Қызылорда облысы. Шаруаларға ауыл аманаты жобасы аясында 2,5%-бен несие беріле бастады. Осы орайда Ұлытау облысының 200 тұрғыны жобаға қатысуға ниеттеніп отыр. Өңірге республикалық бюджеттен 570 миллион теңге және үкімет тарапынан қосымша 1 миллиард теңге бөлінеді. Аймақтағы тілшіміз Айзада Оразхан тарқатсын. Гүлназ Омарова Мибулақ селолық округындағы ауыл шаруашылығы кооперативінің төрайымы. 2,5%-бен несие беріледі дегенді естіген шаруа алдына жаңа мақсаттар қойып отыр. Ол енді кооператив мүшелерімен бірлесіп, асыл тұқымды ірі қара алып, сүт өңдеу цехын ашпақшы. Негізі ауылда неге жағдай болмай кетті? Өйткені жұмыс жоқ. Жұмыс жоқ. Қазір ауылда жүрген адамдар екінің бірі несие алғысы келеді. Мынандай аз пайызды несиені алу, алу деген ол негізі мүмкін емес нәрсе еді ғой, ал бұл бір үлкен мүмкіндік. Есептеп келгенде біз жаңа сиырды несиені, ол деген күніне ең минимально есептеген кезде 40 мың адамның қалтасына түсіп тұрады екен сүттен. Пилотты бағдарламаның шарты да жеңіл. 8 миллионға жуық қаражат алу үшін ауыл тұрғыны жеке кәсіпкер ретінде тіркелуі тиіс. Ал кооперативтерге тиесілі қаражат 27 миллион теңгені құрайды. Ұлытау облысында қазір 200-дей адам жобаға қатысуға ниет білдіріп отыр. Сол пилоттықта 5 округта жұмыс басаймыз, 570 миллионға.
Сосын көктемде 1 миллиард теңге бергесін, уже басқа сельский округтарды қосамыз. Соның ішінде Жезқазған қаласындағы 3 сельский округтар қосып жоспар алып отырық. Мониторинг істегенде көбі сол мал сатып аламыз, қой сатып аламыз былай көбінде. Былай бізде приоритет пока егін шаруашылыққа беруге. Мына көкөніспен айналысатын шаруашылықтарға беруге. Жасыратыны жоқ, жаңа облыста ауыл шаруашылығы саласы кенжелеп тұр, климаты да тым қатаң. Алып жатқан аумағының басым бөлігі шөлейт жер. 18,9 миллион гектар жердің 7 миллионы ғана жайылым ретінде пайдалануда. Енді аймақ басшылығы алдағы 5 жылдықта өңірдегі мал басын 2 есеге көбейтуді көздеп отыр. Жаңа жоба ауыл шаруашылығына серпін беретіні сөзсіз, сәтті іске асса жұмыссыздық азайып, ауылға халық ағылады. Азық түлік тапшылығы жойылып, сөрелердегі импорттық тағамды жергілікті өнім алмастырады деп болжауда мамандар. Қазір ел көлемінде өтінімдер қабылданып жатыр. Төмен пайызды несие көктемде беріле бастайды. Айтпақшы, шаруалар мемлекетке берешегін қайтаруға асықпайтын болады. Олар аяққа тұрып, кәсібін дөңгелеткенше несие беруден 1 жылға босатылады. Айзада Орасхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау облысынан. Кәсіпорындарға еңбек заңын бұзған үшін 20 миллион теңгеден аса айыппұл салынды. Ал әкімшілік жауапкершілікке 100-ге жуық лауазымды тұлға тартылды. Мемлекеттік инспекторлар былтыр 3,5 мың қарағандылықтың арызын қараған. Тексеріс барысында 500-ден артық жұмыс талабы бұзылғаны анықталған. Еңбек ұжымдарының наразылығын тудырмас үшін өтініштерге талдау жүргізіледі. Әлеуметтік желілерге мониторинг жасалып, жұмыс берушілердің қарызы бойынша және әлеуметтік төлемдер де тексеріліп тұрады. Павлодар қаласындағы мұражайға Мәншүк Мәметова қолданған мыс самауырын табыс етілді. Майдан жолы іздестіру тобының негізін қалаушы Жұмабек Қамзин құнды жәдігерді тарих сақтаушыларына әкеліп беруді шешкен екен. Ол ежелгі ыдыстарды экспедициялардың бірінде Ресейдің Невель қаласында тапқан. Бұл самауырынан майдан даласында батыр қызымыз шай ішкен. Содан бастап Мәншүктің шай ішкен самауырыны деп аталып кеткен екен. Сарбаздардың бір жинақталған кезінде осы самауырға шай қайнатып, кішкене белдерін жазып, шөлдерін қандырып алатын кездер болған. Сол кездерде осы самауырдан жәнегі Мәншүк Мәметова шай ішкен дейді. Мінекей сол кезде жәнегі Мәншүк Мәметованың шай ішкен самауыр аталып кеткен себебі сол екен. Осы самауырда Мәншүк Мәметованың өзі шай құйып және шай ішкен деседі. Анамның ертегісі Астанадағы Қарлығаш балабақшасының тұтың жобасы. Ата-аналар кезектесіп бір уақыт топтағы балаларға ертегі оқиды. Балалар, бүгін біз сендермен түлкі, бике мен қасқыр туралы ертегі оқимыз, е, осындай. Әйгілі ғалым Эйнштейн, бала ақылды болсын десең, ертегі оқы, егер ғұлама болсын десең, одан да көп ертегі оқы деген. Оның үстіне шытырман оқиғалар баланың қиялын шыңдап, жан-жақты жетілуіне септігі зор. Тағы бір пайдасы, балғындар ертегі желісін өз бетінше жалғастырып, ұққанына қарай сурет салады. Бұл жоба аталардың ұрпақ тәрбиесіне бірлесе атсалысуына мүмкіндік ашты. Оқып кетті ғой атана, келесі балалар күтіп отырады, келесі жол кімнің атанасы кетті. Және өздеріңізді көрген шығарсыздар, балалар мысалы қызыға қарап отыр. Анамның ертегісі жобасы біздің балабақшада ортаңғы және ересек топтарды өтіп жатыр. Бұл жобаның маңыздығы осы балабақшаға атаналарды тәрбие жұмыстарына белсене тарту. Атырау облысының Құлсары қаласында ерекше мұз айдыны ашылды. Америкалық технологияға негізделген тың жобаның авторы сол қаланың тұрғыны Аманжан Құсайынов. Оның айтуынша, кәдімгі пластиктен жасалған мұз айдыны коньки тебуді енді үйреніп жүрген ауыл балалар үшін өте қолайлы. Жұлдыз Қайратқызы жалғастырады. Климатты құрғақ Атырауда өмірге келген Аманжан ауыл балаларына қыс мезгілінің қызықтарын көрсетуді мақсат еткен жанның бірі. Өз ойын жүзеге асыру үшін ол америкалық әдісті қолдануды шешіпті. Осылайша топырағы бұрқырап жатқан тақыр жерге пластиктен жасалған мұз төсеген. Балдардың келуі жақсы, мына бірінші мұзға, мына есесін лёдқа тұра алмайтын балдарға осы оңай тебіп бастап кетуге, сол именно балаларға арналған мұз деп айтсақ та болады. Енді осыдан басқа жасанды қар алып келдік. Мына балаларға тау-тоқаш деп арнадық бұл жобаны. Балалар қыста мына зырғанауға
Мұз айдының аумағы 300 шаршы метр. Бір мезетте 30 шақты бала емін еркін сырған аялады. Жалпы ойын алаңы қыста жылы, жазда салқын. Қауіпсіздік бірінші орында. Мұнда мәнерлеп сырғануға керлинг немесе хоккей ойнап үйренуге де ыңғайлы. Құлсарда ауырайы деген өте қиын. Қарды қар аз болады. Су өте қара суық. Жазда да қысыла мұна деген өте пайдасы зор алып. Бүгін уақытта осында тек балдар әкеліп ойнатып, үйретіп, спортқа жақсы адам қылып шаруға болады. Аманжан жасанды қарды да кәдеге жаратып, зырғанақ жасап қойған іскер азамат алдағы уақытта ойын алаңының аумағын кеңейтуді жоспарлап отыр. Жұлдыз Қайрат, Нұрбек Шайден, Жібек жолы. Жаңа уақыт ақпараттық сараптамалық жұмысының бағдарламасының жұмысы бүгінге осы. Назарларыңызға рахмет.